Мұнай газ өндірісінің білікті кадрларын енді Софи Өтебаев атындағы Атырау мұнай және газ университеті дайындайтын болады. Оқу орны еліміздегі ірі 36 компаниямен меморандумға отырып, индустриялық комитет құрды. Бұл комитеттің жобалары іске асса, мұнай газ саласына оқыту шетелдік білім ордаларының деңгейіне жетеді екен. Мұнайшылар мерекесі қарсаңында Софи Өтебаев атындағы Атырау мұнай-газ университетінде шетелдік және отандық мұнай компаниялары өкілдерімен жергілікті басшылар кездесті. Мақсат өндіріс саласын жан-жақты меңгерген заманауи мамандар дайындау, сондай-ақ оқу орнының технологиялық базасын дамыту. Атырауский университет нефтегазы мен Софи Өтебаев. Біздің оқу орны елімізде мұнай-газ саласы кадрларын даярлайтын республикамыздағы бірден бір мамандандырылған университет. Түлектеріміз мұнайшылар, энергетиктер, IT саласының үздік мамандары, ірі компанияларда аға буынмен қатар қызмет етіп жүр. Университет еліміздегі мұнай-газ саласындағы 36 компаниямен меморандумға отырды. Оған қоса жоқта қамқоршылық кеңес пен индустриялық комитет құрылған. Енді бұл серіктес компаниялар оқу орнының стратегиялық дамуына, жаңа технологиялармен қамтуға, сондай-ақ заманауи білім беруге атсалысады. Қазақ мұнай геологиялық барлау ғылыми зерттеу институтының директоры Асқар Мұнараның айтуынша, басты мақсат білімді маман дайындап шығару. Ол индустриялық комитеттің ең негізгі мақсаттары, яғни бүгінгі университеттің оқу әдістемелік құралдарын индустрияға жаңаға сәйкес қылып жасау. Себебі бүгінгі таңда технологиялар жаңаға әрқашанда дамып өзгеріп жатыр, яғни оқу әдістемелік құралдардың бәрі сол өзгерістерге сай болу керек. Ең негізгі мақсатымыз Атырау мұнай-газ университеті біздің саламызға керекті мықты мамандарды дайындап беру. Бұл ірі жоба іске асса, университетте ғылыми зерттеулер жасалады, электр энергиясын үнемдейтін жасыл технологиялар дамиды. Мұнай-газ саласындағы құрылғылар мен машиналарды шетелден әкелмей, өз мамандарымыз шығаратын болады, дейді ұйымдастырушылар. Жанат Молдашева, Фархат Тәжбаев, Информбюро, Атырау облысы.